Түнгі сағат 11-лер шамасында жол патрульдік полициясының қызметкерлерінен Қабанбай Батыр көшесіндегі үйлердің тұрғындары хабарласып көмек сұрайды. Олардың айтуынша, осындағы аулада дау-жанжал туындап, соңы төбелеске ұласып кетуі мүмкін. Арада 10 минут өткен соң оқиға орнына бірнеше жол патрульдік полициясының экипажы келді. Анық болғандай, осындағы үйге қыдырып келген отбасылық жұп пен тұрғындар арасында келіспеушілік туындапты. Я взял сигарету, выкинул, ну, без задних. Ну, без задних мыслей, он не знал. Я не знаю, где их законы здесь. Да, да, да. Взял, выкинул и сигарету. И она начала материть по всей. Там начали материть всей толпой. Мы спускаемся потом, на нас все напали там, обматерили, избили. Ерлі-зайыптылар айыптап отырған ер кісі өзінің әрекетінен ешқандай теріс-қылық көрмейді. Айтуынша, ауланың таза болуын ғана ескертіпті. Енді оның бұл әрекетінің қылмыстық кодекспен әкімшілік тұрғыдан қаншалықты заңды екенін полиция қызметкерлері анықтайды. Екі жақты да тәртіп сақшылары Әл-Фараби полиция бөліміне жеткізді. Абай полиция бөлімінің қызметкерлері жасы кәмелетке толмаған жеткіншектерге қатысты рейд өткізді. Бұл шара барысында тәртіп сақшылары түнгі сағат 11-ден кейін көшеде ата-анасы немесе заңды өкілінсіз жалғыз өздері жүрген жеткіншектерді анықтай бастады. Жембаран тасжолы Мангейдің қиылысы бойында екі жасөспірімді ұстадық. Өзінің ата-анасы ертіп жүрмеген үшін оның қазір ата-анасы шақыртып қатымақты отырттық. Бірінші рет ескерту беремін. Дегенмен полиция қызметкерлері бұл балаларды тірек бекетіне жеткізіп үлгермеді. Арада 5 минут өтпей жатып, жеткіншектердің әпкесі келіп, бірнеше секундқа ғана басқа мәселемен алданып қалғанын айтты. Сағат 10:30 болып қалды уже, Абай паркінің сыртына шығамыз дегенде. Сонымен тез жүгіріп келе жатқанбыз. Баян сұлудың сауда орталығын білесіз ғой мына жерде. Соның алдынан өзім әпшемді кездесіп қалдым. Апамның сіңілісінің қызы. Ол да милицияда істейді. Сол әпшемді кездесіп қалып, біраз сол жерде тұрып қалдық. Уже ол әпшем де заңды біледі. Жоқ, не үшін ондай айқай-шу шығарып отырсың? Рациям айтты ғой. Айқай-шу шығарып отырсың? Біз айқай-шу шығарып отқан жоқпыз. Мына ағам өтініш айтып жатыр. Жібек. Полиция қызметкерлері бұл жас қызға мұндай рейдтер жасөспірімдердің өздерінің қауіпсіздігі үшін ұйымдастырылатынын айтты. Себебі түн ішінде жүрген жеткіншектер қылмыскерлердің құрбаны болуы немесе өздері заңсыз әрекетке баруы әбден мүмкін. Ал мына оқиғаға қатысты айтар болсақ, арада бірнеше минут өткен соң жеткіншектің анасы келді. Оның үстінен полиция қызметкерлері әкімшілік хаттама толтырды. Жалпы 3 сағатқа созылған рейд барысында Абай полиция бөлімінің қызметкерлері көшеде ересектің қарауынсыз жүрген 5 баланы анықтады. Олардың ата-аналарына қатысты әкімшілік хаттама толтырылған. Таңғы сағат 6:25 шамасында 101 кезекші бөлімінен Нұрсат шағын ауданынан суық хабар түседі. Тұрғындардың айтуынша, Адырбек көшесінің бойында айналма тас жолмен қиылысқан жерде 40 тонналық контейнерлер өртеніп жатыр. Оқиға орнына 13 өрт сөндірушісі бар, 2 өрт сөндіру бригадасы аттанады. Анық болғандай тілсіз жау 30 шаршы метр жерді қамтыған. Ағаш есік терезелер мен тұрмыстық құралдар, техникалар жанып жатыр. Осы өртті сөндіру барысында шұғыл қызметкерлер 25 литрлік газ баллонды сыртқа алып шығып, оның жарылуына жол берген жоқ. Абырой болғанда адамдар ешқайсысы жарақат алмады. Қазіргі кезде өрттің неден келгені мен материалдық шығынның көлемін Шымкент қалалық төтенше жағдай басқармасына анықтаушылар тексеріп жатыр.